Tükür efi olsun. Kırmızı Ötker. Atışımızı kapıra açıyoruz. Oturabiliriz. Erkinbay Saltanat Bayzak kızı. Erkinbay Saltanat Saltanat salamatsızdan size sәттілік тілеймін. Siz мен психолог оқушы барлық сабақтан 5, ағылшыннан никак. Не істейсіз? Бірінші себебі оқушының тәңгелген қызығушылығы болмауы мүмкін. Біріншіден қызығушылықты ояту үшін жұмыс жасаймыз. Арнайы жаңа методикаларды қолдана отырып сабаққа брейнсторминг дейміз ғой. Балаларды ең алдымен қызықтыру арқылы қызығушылығын оятып, сонымен жеке жұмыс жасауға тырысамыз. Егер деңгейі төмен болып басқа балалармен үлгере алмай жатса, төменірек деңгейден бастап тапсырма беру арқылы онlara жайлап тартамыз. Спасибо. Okay, Saltanat. I'm sorry. Why do you want to be a teacher of English language? I decided it at my 8th grade at school because I interested in English literature first of all. Then my teacher motivated me to be an English teacher because it is international language and I wanted that time travel around the world. In that case, I decided it. Okay, Saltanat. Tell me about the present simple. Rule, form, in what situation? Present simple, it's shell in Kazakh, and we use present simple in daily routine actions. It's pronoun plus verb base form, and for third persons, he, she, it will be at s. And we also use present simple when we talk about scientific elements. Жақсы, Салтанат, бұған дейін жұмыс істедіңіз бе? Мен биыл бітірдім. 5 ай көлемінде 66-шы мектепте жастар практикасы бойынша жұмыс істедім. Жұмыс істедіңіз, иә? Жақсы, қазіргі жаңартылған бағдарламасы бойынша балаға білім берудің маңыздылығы қандай? Балаға білім берудің маңыздылығы әрине әрқашанда зор. Баланы жай ғана білім беріп қоймай, оған қосымша тәрбие де және де инновациялық технологияларды қолдана отырып білім беру маңызды. Оның креативті ойлауын және де сыни ойлай білу қабілеттерін. Жақсы, қысқа түрде өмірбаяныңызды ағылшынша айтып беріңізші. I was born in town in 1997 and we moved here when I was 1 year old. And I studied here and I graduated the university, International Kazakh Turkish University. After graduating, I'm here. I try to be a better teacher to my students, and I hope I will go with it. Maske. Tamam, ne istiyorsunuz? Bağlayımız, saftalık basamız. Bağlasın koyarızı, saftalık basamız. Adını tura bağlayımız. Atacağımız. Arapay Uldana Ayçan kızı. Arapay Uldana Ayçan kızı. Сұрақ қойып басыңыз. Саламатсыздар, қызы психологпын. Психолог мектепке қажет пе? Сізге қажет олардың еді. Қажет, әрине қажет. Кез келген баланың өзінің тәрбиесі болған кезде кез келген жағдай болады. Мектеп оқып, сол кезде психологқа жүрмейді. Болдыңыз ба? Жоқ, психолог кез келген мектепте болу керек. Яғни әр сыныпта
айына жылына не алып тұрады, психологический сұрақтар алып тұрады, яғни баланың үйінде ешқандай қиыншылық жоқ па, яғни ол мұғалім соған жауапты оқушының мектепте өзін қалай ұстайтын. Социологтың жұмысы деп ойлаймыз ба? Ол социологтың жұмысы деп ойлаймыз ба? Социологтың, психолог, Ең бірінші не үшін психолог па? Психолог мектепте сізге қажет болады. психолог ол адамның тәрбиесіне байланысты нәрсе, яғни қиын жағдайға түскен кезде, сол кезде өзінің Тәрбиелаушыларға. психологқа ол тәрбие завуч, әр оқушыға не ала алмайды емес пе? Әр оқушыға бөліп қойды. Okay. Okay. Tell me please about your last favorite literature. Last favorite book? Yes. My last favorite book was Elizabeth Gaskell with House and Norse. It's a friend of Jane Austen, Elizabeth Gaskell, and I also watched the movie. At first, I read in Russian language. It's about the. Can I tell about the book? It's about the one boy and girl. Boy is from the north and girl is south. South is very warm place, and north it's a cold place. And then her family they moved to south place, north place, his country. It's about the love story. I like reading the love stories. Okay. Then can you give me a background information about yourself? I recommend. At first, I want to say I have the pedagogical practice. When I studied third course, I worked as a teacher, English teacher. 1 year. When I studied, it was very useful for me, for my future, because English language is it's an international language. Because at that course I learned a lot of things, because how to teach with games in the lessons, because nowadays a lot of people, they are very boring at the class, because all the time they are reading or writing at the lessons. If you are mixed with games, it will be interesting at lessons. Thank you. That's all. Ketkep olsa bağlamazlar. Bak, Yes. devam. Hi, my name is Aygul. What are your strengths and weaknesses as a teacher? Can you repeat? Can you describe your weaknesses and strength as a teacher? Weakness and Strengths. French? Strengths. Strength. Yes. I have the practice, I think, how to teach. I'm not frightened when I'm teaching, because I like the children's. The second word I can't translate it. Your weak. I'm asking about your weak points. What? Weak points as a teacher and strong points. Like weak- what are you good at and what are you not very good at? Yes. What you need still? Is there anything you need to improve still? Yes, of course. Okay. Every person, they all the time learn how to live, how to all the time improve their language as me. My good things, I think, when I teach the students, I'm very, I all the time smiling, because the pupils, they are feeling, if you are happy, they are, I think they understand this, for example, this teacher is enjoying when she's teaching, and I think so. I will all the time, if I describe some things, I all the time, it's mixed with games. It will be more understandable for nowadays
pupils. I think my bad things, I have more time. What do you mean? No, I think my pedagogical work only 1 year. I think more pedagogical practice and work at school, that's it. You mean the lack of experience, right? Yeah. Thank you. Жақсы ұлдана бұған дейін ешқандай жерде жұмыс істемеген. Істеген бір жыл Мұрбат деген курс, it's situated in the Basra Behind. Жекеменшік курс па? Жекеменшік курс. Жақсы. Сіз жаңартылған білім бағдарламасы бойынша таныссыз иә? Университетте оқып шықтыңыздар ғой сіздер? Иә. Функционалдық сауаттылық дегеніміз не? Функционалдық сауаттылық. Иә. Жақсы, рахмет. Келісім кетіңдер. Кішкене сол жеріңіздер. Келіңіз. Жоқ, баласы. Ұпай келісті сюда олар. Смотрите. Atıyoruz ediniz. Кенжетай Тұрсынаймен келдіңіздер. Кенжетай Тұрсынай. Кенжетай Тұрсынай. Сұрақтарыңызды бастаңыз. Саламатсыз ба? Мен психологпын. Сізге сәттілік тілеймін. Бір кез келген психологиялық терминін айтып, соны мағынасын ашып берсеңіз. Сіз білетін. Айтсын болады. Психолог не қажет деген. Психолог адамның жаңағы психологиясын зерттейді ғой, жаңағы Психологиясы дегеніміз не ол, не үшін зерттейміз? адамның ой санасын, сана сезімін зерттейтін. Okay. How do you understand differences between active and passive voice? Active and passive voice. Active voice is for example, you can say one sentence in active and active and passive. For example, I write a letter. I write a letter in this moment. No, it's in passive or in active voice, this sentence? It's in active. And in passive? In passive, I write this letter. I forgot it. Okay, this night, why do you want to work at school? Why do you want to work at school? Because I graduated this English teacher, and I want to work for this profession. Next question. Do you have any experience working with children? No, unfortunately not. I haven't experienced. What do you expect? What do you expect from working for school? What challenges do you think you will face? I don't know. Okay, thank you. Жақсы, қазіргі таңда білім беру платформаларын білесіз ба? Қашықтықтан қандай платформалармен жұмыс істеп жатыр мектепте? Хабарыңыз бар ма? Жаңағы онлайн мектеп. Основном білімler солармен пайдаланады. Жақсы. От, балаңыз келісім кетіңдер. Келің. Саламатсыз ба? Сізге сәттілік тілейміз. Аты жөніңізді айтыңыз және мен психологпын. Психологиялық қызмет сізге қажет пе мектепте? Психология қызметкері. Аты жөніңізді айтыңыз. Менің аты жөнім Нақыпбекова Бағила болады. Нақыпбекова Бағила. Да, ағылшын тілі пән мұғалімі боламын. Енді ағылшын тілі пән болғаннан кейін өзім сол үміткер болып келген екен, психологияны білмейтін енді. Қандай да бір термин білесіз ба?
психологиядан терминдерді білгенде, мысалы өзім енді көбінесе оқушылармен жұмыс істейтін болғасын, экстраверт, интроверт деген терминдерді білемін. Ол енді интроверт дегеніміз рахмет. Do you have any questions? Сұрақ қойыңыздаршы. Okay, now, Lola, what do you do in your free time? In my free time, I make cookings, different types of cooking. For example, biscuits, making a cake, and going for a walk with my daughter. Yeah. And I like making biscuits because my daughter likes pastries and biscuits, cakes very much. That's why. But you have experience, don't you? Yes, I have 4.5 years of working experience At school. at schools. Can you describe your favorite lesson? I can describe, yes. There was a lesson. The theme was traveling around London, and there were a lot of methods of teaching. For example, explanation, presentation, by learning, making puzzles, and so many activities by through the interactive exercises. For example, find the letter, missing letter, find a missing word like this, and matching, of course. And I remember that children did especially puzzles with a great interest. Жақсы Лейла. Сіз қазіргі таңда мына жақтағы өтінім бойынша, құжаттарыңыз бойынша зияткерлік мектебінде жұмыс жасап жатсыз ба? Соңғы жұмыс орныңыз сол иә? Жақсы. Онда жаңартылған бағдарлама бойынша функционалдық сауаттылық дегеніміз не? Функционалдық сауаттылық оқушыларды жаңағы сауатты оқуға үйретіп білу, машықтандыру. Қай жағынан сауаттылығын қамтамасыз етеді? Жаңартылған бағдарламаның негізі ғой. Мысалы скорость чтениеде жылдамдыққа оқыту жаңағыдай. Жақсы. Жақсы бара беріңіз. Сұрағыңыз жоқ па? Жақсы болды. Жақсы сауал жұмыстан өтші. Қалғаныңыздар. Үміткерлер кіреміз, араға сақып тұрамыз. Қалған үміткерлер Келмеді деп бағамыз. Кіріңіздер. Басқа жоқ па? Басқасы келмек дейді. 4 үміткер қатысып отыр бізде. Төртеу ғана, иә? Сізді қойға жанат бар ма араларыңызда? Жоқ. Жоқтарды белгілеп отырмын, қазір аттарыңыз айтса айтыңыз. Реджебаев Айжан. Келе алмады дейміз, иә? Ол келе алмады. Кіріп келе алмады деп бағалаймыз, үстімен басып. Режабова ма? Иә. Төрехан Нұрлан. Келе алмады. Подождите, кім бірінші? Подряд келмегендерді қоя береміз ба? Иә. Досқанова Ақмарал. Данияр Самбаевич. Успанова Жазира. Жолдас Жансая. Нұрлан деген. Төрехан Нұрлан. Үшбеков Данияр жоқ па? Келмеді. Сізді қойға жанат келмеді. Данияр Самбаевич келмеді.
Құрметті үміткерлер, 11 үміткер өтініш берген екен, оның 4-еуі ғана қатысып отыр. Кенжетай Тұрсынай, цифрландырған көрсеткіш 34, сұхбат 13, бізде шектік балл 16 ұпай, оған жете алмадыңыз. Арапбай Ұлдана, цифрландырған көрсеткіш 35, сұхбат 18. Беркінбай Салтанат, цифрландырған көрсеткіш 40, сұхбат 21. Накипбекова Бағила, цифрландырған көрсеткіш 41, сұхбат 21. Сіз өзіңіз шешіміңізді айтыңыз. Жақсы. Мына жерде ең жоғары баллмен Накипбекова Бағила Қайырбековна. Сіз жеңімпаз болып табылып, жұмысқа қабылдаңыз. Жақсы, рахмет. Жақсы, болды. Жеңімпаз күтсін, қалған үміткерлер сәттілік тағы байқап қойыңыздар. Келесі пәнге өте береміз жоқ әлде? Ағылшын бар ма? Сіз отыра беріңіз, ағылшын қол қойып бересіздер, сосын қайтасыз.